Ассаламу алейкум. Жаңа күннен мол үміт етіп, жаңа реже, жаңа ниетлер менен бүгінгі күнді қарсы алған заманласылар. Табиаттың инсан үшін берген бейбаға ұнамы саналған өмір сізбенен бізді ұсындай әжайып күнде дидарластырмақта. Солай екен, ғанимет саналған әр бір күнімізді кеуіл қатер жамлықта өткеру үшін да жақсы мінез құлқымыз, үлгі боларлықтай пазелетлерімізбенен кеуілдерді шад етіп, тұрмысымызды жақсылықлар менен безейік деген тілеклерімізбенен ассалауму алейкум Қарақалпақстан көрсетуін нәзеріңізге ұсынамыз. Әр күнгі таңғы шынығулар. Әрекетшеңлік, пайдалы минетпенен бәнт болу, инсан организмінде қан айлансын жақсылап қана қоймастан, қош кейпият гармонын асырады. Барқылла кеуілі жүру, жақылларымызға жақсылық оласу, тұрмысымыздан зауқыланып жасау, саламатлыққа ұнамлы тәсір етіп, инсан өмірін 5 жылға ұзайттырады екен. Солай екен, барқылла кеуілі кейпиятта жүруге, түскілікке берілмеуге әрекет етің. Ең тикарғысы, дене тәрбиясы менен шұғылануды күнделікті әдет түсіне айландырың, һәм саламатлығыңыздың беккен болуына ерсің. Халық арасында экологиялық мәдениетті қалыптастыру тикарғы мәселелерден саналады. Міне ұсыны инабатқа алған халда адамлардың табиатқа болған мүнәсібетін өзгерту мақсатында елімізде тұрақлы түрде әр қилы ілажлар шөлкеместіріліп келінеді. Әсіресе ерте бәхәрде пәт алатон, әр қилы декоратив һәм ине жапырақлы тереклерді егу жұмысларын көз маусымында егіп, бәхәрге таярлау жұмыслары жақында ғана өткерілген акция шеңберінде айқын көзге тасланбақта. Білесіз бе, мағлұматларға қарағанда 1 гектар майданға егілген ине жапырақлы тереклер 200 адамды кислородпенен тәмилейді екен. Ал жол шетіне егілгелері транспорт машиналарынан шығып атырған зиянлы газдерді өзіне сіңдіру есабынан хауаны тазалайды. Хақиқатында да, табиаттың ажыралмас бөлігі болып саналған флора һәм фаунамыздың инсаният үшін тигізе тоң пайдалы тәреплері оға да көп. Әсіресе, хауа райындағы кескін өзгерісілер. Оның құрғақлығы артып баратырған бір уақытта жасыл экологияны пайда ету арқалы біз хауаның құрамын жақсылауға ерсеміз. Міне сондықтан да елімізде бұндай ібратлы ісілер әлі қашан қолға алынып, кең ен жаймақта. Қарақалпақстан Республикасы экология һәм қоршаған орталықты қорғау комитеті һәм Өзбекстан экологиялық партиясы Қарақалпақстан Республикасы партия шөлкемі кеңесі менен біргелікте өткерілген акцияда әр қилы саяманлы һәм ине жапырақлы терек нәлері егіліп, бұнда заманласыларымыз өзлерінің белсенділігін һәр тәрепліме көрсете алды. Бұл акцияның мәнісі, мінекей біз ертең келешегіміз, біздің партиямыздың ұраны, біз келешек үшін жауап керіміз, ертеңгі болған келешеклерімізді ұсындай саямалы жерлерде ойнап, ертеңгі күнде сана сезімінде ұсындай тереклерді егу ахметлі екенлігін түсіндіріп бару мақсетінде, міне біз бүгін балалар бақшасының ішінде егіліп атырыпты. Бұл акцияларды елеем Қарақалпақстан Республикасында хамме жерлерінде өтуді дауым етуіміз керек. Январ айында болып өткен парламентке мұрәжәт намасында президентіміз һәм Қарақалпақстан Республикасында Нөкіс қаласын һәм де Хорезм уәлаятындағы Үргеніш қалаларын жасыл қалқанға айландыру бойынша ұсыныс берген еді. Мінекей біз сол қазір Нөкіс қаласында һәм де Мойнақ районында, Еліқала районында дауам етіліп отырған бұндай акциялар ертең біздің сол түзіліп отырған жасыл қалқанымызға бағдар болып есапланады, фундаментін құйып атқан болып есапланамыз. Негізінде біз инсанлар гөзалдықты өз қолларымызбенен жарата алатұғын құдіретлі күшке иеміз. Әсіресе, табиаттың бізге берген намларын көз қарашығымыздай сақлап, оған дұрыс мінәсібетте болу арқалы да келешек әулатқа өрнек бола аламыз. Қоршаған атырап аймағымыздың тазалығын сақлап, көклемзарластыру ісілеріне белсене қатынасқалар арасында жасларымыздың бар екенлігі де көз қуандырады. Менің ана табиатқа бейпарық болмағанлығым, хамде елімізді көклемзарластыру, экологиялық мәдениетті еледі рауажландыру, мені әжіне затында Нөкіс мемлекеттік педагогикалық институты биология оқыту методикасына оқуға кіруіме шарлады. Себебі, қазіргі уақытта дүния жүзінде экологиялық машқалалар болып атырды, бұларды еледі сапластырып, келешек әулетімізді еледі көклемзар жасыл табиатларды жеткеріп беруіміз керек. Табиат бұл бізлер үшін, келешегіміз үшін ахметлі болып табылады.
Хазіргі уақытта мен өзім экологиялық партиясының ағзасыман, хамде Қырғызстан Республикасы экологиялық комитетінің волонтеры болып қызмет етіп келмектемін. Бұл волонтерлық қызметлердің нәтижесінде ана табиатымызға өзімнің кішкене болса да азғана үлесімді қосып, экологиялық комитетпенен біргелікте көклем зарластыру істерін алып барбатырмыз. Бұдан мысал айтатығым болсақ, мектепке шекемге білімдендіру орайларында экологиялық партиясы хамде экологиялық комитетпенен біргелікте жасыл терек, мың бір терек акцияларын өткеріп тұрпыз. Мен де хар акцияда белсенділікпенен қатынасаман. Бұл акцияларын өткізуден тикарға мақсет, бұл тереклерменен елімізді жасыл қылу. Себебі бір теректен шығатығын кислород, бұл екі инсанды өмір бойы кислородпенен тәмейлеп тұрады. Хам соның менен жас әулетті экологиялық мәдениетті еледі рауажландыруға шақырады. Хамде оларда да бір экологияға деген сүйіспеншілік, табиятқа деген сүйіспеншілік оянады. Демек, жамлескенлік пенен әмелге асырылып атырған бұндай ілажлар ертеңгі күні әлбетте өз нәтижесін берері анық. Өйткені біз тек қана үгіт насихат ілажлары менен емес, ал әмелдегі ісілеріміз менен өсіп кетірған жас әулеттің санасында табиатқа болған шексіз мехір мұхаббатты оятып, олардың экологиялық мәдениетін арттыруға әрекет етіп атырмыз. Тіл – мүлеттің бейбаға ғазинесі. Анамыз кібі қадірлі қарағалпақ тілін сап халында келешек әулетқа мирас етуде, әдөлі уазипаны атқару әр бірімізден еледе жоап кершілікілі болуды талап етеді. Әсіресе, өміріміздің гүллері саналған балаларымыз қалбінде ана тілімізге болған жоғары үрметті қалплестіруде мүлі мирасларымыз бенен үріп әдет дәстүрлеріміздің орны айрықша. Міне сондықтан да Қарғалпақ халқының оғада бай фольклоры перзентлерімізді жасылайынан Қарғалпақ тілінде дұрыс әм таза сөйлеуге бағдарлау менен бірге олардың рухи дүниясын байытып барады. Мүлі үріп әдет дәстүрлер қалықтың өзігін, оның тарихы менен келешегін өзінде сәулелендіруші күш. Қарғалпақ халқының ұзақ өтмішке ие мүлі мираслары менен тәкірарланба салт дәстүрлері негізінде біз бала болып өздік, әм камалға келдік. Әсіресе, Қарғалпақ халқының фольклорынан орын алған мүлі ойынлар менен нақыл-махаллар санамызға сыңып, бізді жақсылыққа жетелеуші ертеклер, аңыз әпсаналар менен жақыннан таныс болғанбыз. Әзіргі дәуір техниканың әдеуір жетілсіп, рауажланып баратырған бір пайды. Өсіп кетірған жас әулеттің қызығушылықлары да заманға сай. Ал мүлелігіміз бенен суғарылған үріп әдет дәстүрлерімізді балаларымыздың санасына ерте дәуірлерден басылап сіңдіре алсақ, әлбетте олар ата-бабаларымыздың бай мирасларына садық перзентлер болып камалға келуі табиғи. Қанлыкөл районы Қосшап ауыл бұқаралар жиынындағы екінші санлы мектепке шекемгі білімдендіру шөлкемінде болып өткен іләш осы мақсетте шөлкемлестірілген. Халқымыздың салт-дәстүрлерін балаларға жақыннан таныстыруда тәрбиеші апалары қатынасында сахналық көріністер шеберлікпенен атқарылды. Ата-бабаларымыздан мирас болып, бүгінгі күнімізге шекем жетіп келген үй өзгершілігінде қолданылатын бұйымдардың атқаратын қызметтері хақында да толық түсініктер берілді. Әлбетте, мүлі үрп-әдет дәстүрлерімізге жоғары хүрмет рухында тәрбияланып атырған перзентлеріміз келешегінен үмітіміз мол. Мүлі үріп әдетлеріміз хаққында балаларымызға мүлі ойларымыз, мүлілігіміз, үріп әдетлерімізді өз көзлеріменен көру, хам ол кешеге қатынасу, оның санасында бала 7 жасқа дейін көрген білгенін 70%-ін қабылап алатығын есапқа алған халда, ұсындай кешелерді шөлкемлестірдік. Қазіргі күнде бала тәрбиясында әмеміз біргелікте ата-аналар, тәрбияшылар, атыраптағы жасы үлкен инсалар әмеміз біргелікте тәрбияласақ, келешегіміз болған жас әулетларымызды ватанға садықлық, ватанға болған мұхаббат сезімлерін оятуда үлкен орын иелейміз. Мәселен, біздер бүгін әуелемен дүйелемен, асық, бес тас ойлары, хам соның менен қатар бірнеше
милли ойларымызды балаларымыз ойнап көрсетіп келмекте. Бұл ойлардың ахметі баланың физикалық һәм рухи ақлы жақтан орны жүдә үлкен. Келешегіміз болған жас әулатлар сырт елден кіріп келген ойыншықлар һәм қуыршақларды ойнап келмекте. Бұны еш кімнен жасыра алмаймыз. Соның ішінде отанға болған сүйіспеншілік һәм милли ұрып-әдетлерімізді балалар санасына сіңдіру мақсатында осындай әдеби кешелерді көплеп өткеруіміз керек деп есептеймін. Дұрысында да, ата-бабаларымыздан бізге мирас бай тарихымызбенен милли ұрып-әдет дәстүрлеріміз кібі ана тіліміз де біздің үшін жанымыздай қадірлі. Өйткені ана хайюы менен санамызға сіңген қарақалпақ тіліндегі ең дәслепкі ақыл-насият сөздер құлағымызда елеге шекем жаңлайды, һәм бізді ұлы жаратушылық ісілерге бағдарлап бара береді. Келешегіміздің тикары болған балаларымызды ана тілімізде дұрыс сөйлеуге үйрету, сөздерді анық һәм орынды қолдану көнікпелерін пайда етуді қанша ерте басласақ, өзіміз көздегеніміздей нәтижеге ерісуіміз анық. Міне сондықтан да тәрбиенің дәслепкі буыны саналған мектепке шекемгі білімдендіру шөлкемлерінде де қарақалпақ тілін балаларға толық үйрету мәселелеріне де айрықша кеуіл бөлінген. 1 декабр қарақалпақ тіліне мемлекеттік тіл билігі берілген ұлы сәнені балаларымыз да айрықша қуанышпенен нышанламақта. Ана тіліміздің ұлылығын тәріплеуші шайырлар қалеміне тиісті дөретпелер балалар тілінде жаңламақта. Бұл әлбетте балаларымыздың ана тілімізде сөздерді дұрыс айтып, ой өрісін рауажландыруда оға да әхметлі. Қарақалпақ аяқ ойынларын шеберлік менен атқарып атырған Кегелі районындағы 4-ші санлы мектепке шекемгі білімдендіру шөлкемі тәрбиеленушыларының шаққанлығы, зереклігі, ана тіліміздің тазалығына ітібарлы болуды, әрбір сөзді дұрыс сөйлеуді үгіт насихатлаушы сахналық көрінісілері әрбір адамда қуаныш пайда етеді. Балалар аппақ қағазлардай пәк. Бақшамызда 6 топар болып, біздер оларға тілімізді сап, һәмде таза сөйлетуді үйретеміз, һәм оларға үріп әдетлерімізбенен таныстырып барамыз. Һәр бір топарға біз тәрбиешілер, жазушы шайырлардың дөретпелері менен де таныстырып барып атырмыз. Себебі біздер келешек әуладымызға жақсы сап сөйлеу, қарғалпақ тілінде таза сөйлеуді үгіт насият етіп түсіндіріп барып атырмыз. Солай екен, ана тіліміздің ұлылығын милли ұрып-әдет дәстүрлеріміз арқалы сәулелендіріп атырған тәлім-тәрбия орынларындағы бұндай ілажылар әлбетте келешек дауамшылары болған балаларымызды әр тәрепліме жетік, ата-бабаларымыздың мирасларына садық, отанымыздың айдын келешегін жаратушы хақиқи ел перзентлері етіп тәрбиялауға тикар болары сөзсіз. Әзізілер көрсетуімізді біздің миманымызы рубрикасыменен давам еттіреміз. Өзбекстан Республикасы спорт министрлігі жанындағы дене тәрбе һәм спорт бойынша қанегелерді әлімі методикалық тәмелеу һәм қайта тайырлау білімін арттыру орайы Нөкс филиалы оқытушылары Базарбаев Парахат һәм Женбаев Бақтиярлар бүгін студиямызда миманда. Студиямызға қош келіпсіз. Міне, біз білеміз, соңғы уақытлары елімізде спортты рауажландырып, оның қалабалығына ерсу бағдарында көп қана жұмыслар әмелге асырылып атыр. Келін сәубетімізді ұсыннан басласақ. Хақиқатында да бүгінгі күнде мінеке Өзбекстан Республикасында президентіміз тарапынан бірнеше қарарлар, бірнеше пармалар, халықтың саламатлығын елде бекемлеу, бүгінгі күндегі сол жастар арасындағы гипертоник кеселдіктердің алдын алу хақында ісілажылар алып барылып атыр. Сол қатарда халықтың бәрше қатламларына кіріп бару, ең шеттегі сол районларымызға, яғни сол ауылларымызға да кіріп барып, бұл жерлерде спортты рауажландыру хақында көрсетпелер берілген. Енді бұндан тек арғы мақсат сол бүгінгі күндегі адамдардағы артықша салмақтың артып кетуі, әрекетсіздіктің алдын алу, әмде мінекей жастарды мектепке шекемгі тәлімнен бастап, сол спорттың қандай да түрінде бекемлеу қаратылған. Мақсат
бүгінгі күндегі со цивилизация кеселіклерін, яғни бағаны жоғарыда айтып өткен жүрек қан тамыр кеселіклерінің алдын алу, әмде сілеп шығаруда да бұл, яғни со халықтың арасындағы ұлыма денсаулықты жақсылау болып табылады. Бүгінгі күнде жүда бір жақсы ләжілер істелініп отырып, президентіміз мінекей платформа жай орылларда, ойлаятларда, платформаларда сілеп шығуды назерде тұтып, мың қадам, 5000 қадам, яғни со әрбір бұқара өзінің жасап атырған аймағында мінекей көбірек жаяу жүрсе, оларға со электрон тәрізде ақшалар түсіріліп беріліп отырыпты. Мен ойлайман, менің бұл жеке пікірім, әлбетте әрбір адам бұны бір бізлерге ешкім сырттан кеп үйретпейді. Бұның үшін дұрыс ауқатлану, яғни со қантлы затларды азлау, қабылдау организмде, әмде мінекей организмге қабылданған ауқатларды дене тәрбие шынығуларменен, ямаса со физикалық мінетлерменен соны жақсы тарқату нәзерде тұтылған. Әрбір атана шаңырақта өзінің со шаңырақ концепциясын жатату керек. Бұл дегені ауқат рационына жүда тіпәрлі болу, әмде мінекей көбірек әрекетте болу. Біріншіден азғана халқымызға мұражат сипатында айтаман, енді бүгінгі күнде көплеп бұл мінекей жартылып атырыпты, бірақ әрекетте болған организмде қан қойылып кетпейді. Бұл қан қойылып кетсе, тромбы пайда етеді, әмде ол келешекте со инсульт кеселіклеріне алып келу, яғни қан тамырлар таза болады, дұрыс ауқатлану, қамыр ауқатлардан азмаз адам өзін тыю көзде тұтылған. Дұрысында да бақтияр жүзде бір орылы пікірлерді айтып жатырсыз, ақиқатында да қазір әр қилы кеселіклер жаңарып бармақта. Мәселен, жас таңлап отырған жоқ, қазір сіз айтып жатырсыз гипертония, мәселен, ұсы сияқты кеселіклер. Сондықтан да біз әрқашан саламат тұрмыс тәрізіне әмел еткен халда жасау тәрізімізді өзгертсек жүзде мақұл болады. Парахат, сәубетімізді сізбенен дауам еттіреміз. Бүгінгі күнде сіздің филиалдың атқарып отырған жұмыстары нелерден ибарат? Солар ақында да замандастарымызға толығырақ мағлұмат берсеңіз. Міне, бүгінгі күнде филиалымызда 2019 жылы февраль айынан басылап, дене тәрбие оқытушылары, мектепке шейінгі тәлімді инструктор оқытушыларымыздың білімін арттырып келмекті, асырып келмектеміз бір ай дауамында. Әр айда келеді тыңлаушылар, мысалы, Бұқара ойлаятынан, Қарезім ойлаятынан, әм Қалпасын жүкәсізлерінен біздерге филиалымызға қамтылған. Солар несінде келіп бүгін күнде білім арттырып келмекте. Әр айда келген тыңлаушылар ортамызда, мені бақтырамыз айтқандай, филиалда 4 кафедра жұмыс алып бармақта бүгін күнде. Спорт пәндері һәм дене тәрбие методикасы кафедралары тарапынан һәр айда келген тыңлаушылар арасында спорт жарыстарын шөкілеместіріп қойғанбыз. Әлбетте бұл жерде спорт түрлерін жарыс өткен спорт түрлеріміздің қалыбын ерсу мақсатында һәр айда келген тыңлаушылар арасында спорт жарыстарын шөкілеместіріп қойғанбыз. Резетиканды айтып өтетін болсақ, бүгінгі күнде Бұқара ойлаяты, Хорезм ойлаяты, Қарабастан өлкесінде болатын болса, 2019 жылы филиалымызға 1724 тыңлаушы келіп оқытылу режесілген, һәм сол оқытылды әлбетте, реже толық 85% орланды. Енді филиал тарапынан әмелге асырылып отырған ілімі жұмыслар ақында да айтсаңыз. Профессор оқытушыларымыз тарапынан мақалалар жазып, тезистер жазып, әлбетте, конференция қатынасып, көплеген жұмыстар алып бармақта. Құдай қаласа, мақсатымыз жаңалық кірту мақсатымыз. Оқытушыларымыз тарапынан көбірек ниетлер алып істелініп отырды. Спорт тарауында әмме уақытта жаңалықтар кіртіп, азғантай болса да біздер үлесімізді қосу мақсатымыз. Әлбетте, әрбір спортқа үлесімізді қосу мақсатында көбірек жұмыс алып барылмақта. 2020 жылы міне пандемия бүтін мемлекет бұл жерде, әмме дүниежүзі бойынша тарқалды, бұл Өзбекстанда емес, әмме жерде бар. Сол мақсатта біздер онлайн масафаби тәлімге өткенбіз. Масафаби тәлімде бұл жерде зум дәстүр арқылы профессор оқытушыларының тарапынан бұл жерде сабақлар беріліп келмекте. Әлбетте бұл жерде тренер оқытушыларымызға, дене тәрбие оқытушыларымызға, инструкторларымызға профессор оқытушыларымыз тарапынан зум дәстүр арқылы сабақлар шөкілместірілген. 2020 жылы 2000 астам тыңдаушымыз қамту келу режесілген, һәм бүгінгі күнде 98%-ға орланды. Тыңдаушыларымыз сол келіп бізде оқыған уақытында филиал дирекциясы тарапынан спорт ойындары шөкілместірілді, саяхаттар шөкілместірілді. Мысалға Бұқарадан келген көп жас тыңдаушыларымыз, жас
спорт тренерлеріміз сол музейге кірген ақты, сол Қарақалпақ мүлдеті ақында түсінік. Себеп Қарақалпақстанға бірінші мәрте келуі болған бұл. Театрларға ап кірген біз, онан кейін спорт жарысларын жүлкемен түсірген біз, тарихи орылларға алып барған біз. Және бір орылдың нәрсе, бұл жерде біздер сол Қарақалпақстан Республикасының Нөкіс қаласында мектеп кешенге тәлім орылдарымен шартнамалар қылғанбыз, әмели сабақларды алып сол жерде сол мастер-класс ұсылында тәжірибелі тренерлермен мінекей Қарақалпақстанда да жетерлі Орта Азияға, бүтін дүнияға белгілі спортшылармен, тренерлермен сол мастер-класс сабақларын алып өткенбіз. Дене тәрбиенің өз үлкен бір тарау, дене тәрбиенің елі үйренбеген бөлімлері бар. Мінекей бүгінгі күнде жүда белгілі болып қалды, сол COVID-19-ның жеңіл формаларын өткізген адамдарда тез шаршау, сауалып кеткеннен кейін сол организмге хауа жетіспеушілік, яғни өкпенің бір демалу жолларында қандай да бір толық елі ісіліп кетпеу халатлар. Бұл әлбетте әрқандай дәріменен емліп болмайды. Бұл нәрсе сол астен-астен басқыш-басқыш организмді жүклемелер арттырып бару. Емдім болмаса азанда ерте жүруді мәслихат беремін. Ямаса жүгіру, мінекей сол автомашиналардан енді хауа райына қарап пайдаланып, ямаса жылы уақытлары ілажы барынша сол пиядалап жүрген мақұл. Пияда жүру, ямаса сол мінекей велосипед айдау. Бүгінгі күнде мінекей Өзбекстан Республикасының сол әмме жерлерінде өткізіліп атырыпты, марафонлар шөлкеместіріліп атырыпты. Сіздің орай тарепінен алдағы уақытлары әмелге асырмақшы жұмыстар ақында да бір сау бетлесек. Біздердің сөт екі арғы мақсетіміз спортты раважландыру, тұшыларымыздың методикті әмелі, олардың сөт білімін асыру. Әм соның менен бірге келешекте, неке енді бұл 2021-де сол режелеріміз, аймақларға кіріп бару, яғни сол Нөкіс қаласындағы белгілі бір аймақларменен алдынан барып, шартнамалар түзіп, бұл жерде сол халықтың үлкен жастағы қараларменен семинар тренингілер түсіндіру жұмысларын алып бару, тарқатпа материалдарды өзімізде істеп шығып, неге сол анатомия, физиологиядан ілімі жұмыслар қылып атырған профессор оқытушыларымыз бар, соларменен біргелікті, солардың бүгінгі күндегі тәжірибелерін тура пайдаланған алда түсіндіру жұмысларын алып бару әлбетте ережемізде бар. Міне, құрметті меймандар, уақытыңызды ажыратып студиямызда меймандар болғаныңыз үшін сіздерге миннетдарлық білдіреміз. Жұмыстарыңызда табыстар тілейміз. Әзіздер, көрсетуімізді бір-бірінен қызықлы болған сюжеттерменен давам еттіреміз. Бүгін біз қайсы бір ауыл аймаққа барып қарамайық, барлық орыларда жүз беріп атырған жаңаланулардан халықтың кеуілдері тоқ. Жаңаша сенім, жаңаша көз қараспенен алға қадем тасламақта. Бақытлы заманда жасап, минет етіп атырғанлығына шүкіршілігі көп. Біз дөретушілік топарымыз бенен жақындағана Бозатау районында болған едік. Күн сайын рауажланып атырған районның жаңа келбеті кімді болса да, сүйсіндіре толығы табиғи. Әсіресе оның кең жазық далалары, сұлу табиаты инсанға өзгеше ілхам бағышлайды. Келін әзізлер, бір сәт дыққатыңызды мониторға қаратың, әм бізбенен бірге ауыл тұрмысына саяхат етің. Ауыл хауасы не деген тынық? Жаныңа ләзет бағышлайды. Табиаттың сиқырлы күші болса керек, қиялларыңды әлі қайларға дұр алып қашып, сені пәклі күхімдарлық еткен тамалларға жетелеп, рухыңды тетіклестіріп жібереді. Мәусімнің ызғарлы лебіменен әсте бетіңді аймалаған самалар да ұғбал бақтыңнан сөйлеп, келешек заманнан саза бергендей. Әл хауада қанат қомлап ұшқан құслардың хауазы менен дүркіреген тұлпарлардың шабысы бізді ең шеткі ауылларға қарай жетелеп баратырған сияқлы. Еріксіз ойларға таласаң, сахи ана табиаттың құшағы не деген кең, мехріше, өз алдына, анан кібі пармана. Дұрсында да, аспантайлы заманласларымыз мехірлі ана табиаттан нәр алып, оның кең жазық далаларында минет етіп, бақытлы тұрмыстың татлы демлерін терең сезіне тұғынлығы дөретушілік сапарымыз дауамында өз көрінісін тапқандай. Ұзақтан ауылдың хәремлері көзге тасланады. Минеттен жалықпай, хадал минетің менен бақытқа бөліне тұғынлығын қақиқат емес бе? Валентина Хопта.
Аспантайлы Мұратбек Палуаниязов пенен өмір жолларын байланыстырып, 1968 жылы Россиядан осы ауылға келін болып, еліп түседі. Қарқалпа қалқының тілі, оның өзіне тән үріп әдет дәстүрлерін менгеру, дәслепкі уақытлары Валентина апаға жүді қиын болғаны менен, шаңарақ ағзалары, ауылласылары әр тарепілеме қолылап қуатлағанлығын сағыныш пенен еслейді. Әсіресе, Пирім Бипатманың ұрпағы енемнің үгіт нәсиятлары елеге шекем ядымнан шықпайды. Жайдары мінез құлқыменен қабақ шытпастан барлық үй жұмысларын, халықтың үріп әдет дәстүрлері менен мүлде тағамлар таярлауды бәрін-бәрін 25-тен үйреткенлігін шиырын елесілер менен еске алады. Сол уақытлардан басылабақ, ауылық мектепте өзінің дәслепкі менет жолын баслайды. Қарақалпақ еліне келім болған қаһарманымыз өзінің кішіпейілігі менен де халықтың тұрмыс шараятына тез көнлігіп, ауыл аймағының құрметіне сазауар бола алады. Бүгін құшағы перзентлеріне, ақлық шаулықларына толған ана келінлеріне шаңарақтың мұхаддеслігін ұқтырып, ағайын туысқан, қоңыслар арасындағы ауызбіршілікті бекемлеу зәрулігі хақында насиятлаудан жалықпайды. Мен туылған жерім Россияда, Амурская область туылдым, Благовещенск қаласында. Со жерде өмір жолдасым мен Мұратбек мен танысып, со жерде тұрмыс көріп, Қарақалпаққа келдім. Асфантайда келгенде сон енеме отырмын, сон маған бәрі үйретті, сол апам. Ұстаз сол болды. Өзі мектепті мұғалім болды сол кісі. Қатары да салды, келі де түйдік, айранда аттадым, нанды жаудым. Бәрі үйрендім, мұнда келгеннен кейін. Тұрмыс сондай болғаннан кейін, бәрі үйренесің. 10 бала дүние келтірдік, 10 бала мадгерайне болдық. Ақылқылы болатыр оларды, мен шаулық болатын. Азыр өзі 10 шаулығым бар, осыларың несі, балдарың несі. Мен өзі Асфантайға келгені себебі, ауылда мұғалім болмай қалды да, орыс тілі мұғалім көшіп кетті. 32 жыл сол балдарға орыс тілі сабақ бердім, балдарға үйреттім әйтеуір. Бауырмал, халық қатты жақсы халық қой, қатты біреу-біреу сыйласы, біреу-біреу мысалы қиналса қиналады, сіздеріме қосып, қуанса қуанады. Әсіресе мына Асфантайдың халық айтайын деп отыр, қатты мейірімді халық қой. Азыр сол жасап жатырмын, бітіп өзім семьядай болып қалдым, мен өзімнің несі, өзімді семьядай. Бозатау таза ашылып жатыр, біздің ауылда өзгеріс болып жатыр. Мысалы, су келіп жатыр, біздер суда тарып отырып едік. Экостар не құрып қойды, балонның газ келіп жатыр, ай сайын жағап жатыр халық. Тұрмыста разымын жүрді, бір разымын мен. Кеулі жан дүниесі Қарақалпақ азаматы менен бірге болған заманласымыздың кеуіл кешірмелерін сізбенен бөлсер екенбіз, бұл ел аттың ол үшін қанчелі қадірлі һәм теберік екендігін аңлаймыз. Өйткені бұнда оның тұңғыш мұхабатының естелігі мәңгі мөрленген сияқлы. Біз ауыл халқының тұрмысы менен танысуды дауам етер екенбіз, ин ағашларын иніне салған қыз келіншеклердің қуанышларын көздерінен аңлаймыз. Өйткені жақында ғана халықтың таза ішімдік суына болған талабын қанатландыру мақсатында бұл орын өз жұмысын бастаған екен. Сондай-ақ халыққа тұрмыстық қызмет көрсетуші шағапшалардың іске түсірілуі де ауыл халқының мұқтаждықтарын бір орыннан тіккеруде жүді әхметлі болмақта. Біздің Аспантай ауылық кеңесі болып 1979 жылы 30 октябрьде шөлкеместірілген. Содан бері жағында 1990 жылы Аспантай ауылып қарылар жиыны болып қайты шөлкеместіріліп, содан бері әзір қалыққа сол ауылып қарылар жиыны қалықтың жақсы күлілер үшін қызмет етіліп адырды. Текарынан Аспантай қарылар жиынды қалқы әзір күнде 331 қожалық жасайды. Текарынан бұлар ауыл шаруашылығы менен мал шаруашылығы мен һәм диқаншылық бойынша қолданады. Халықтың жағдайы қазіргі уақытта жақсы, таза ішімдік сулар үшін екі орыннан экос үскінділер қойылды. Аймағымызда екі ауылдық шипагерлік пункті, екі орта мектептер халыққа қызмет көрсетеді. Аспантай ел атында 6 миллиард өкілдері біргелікте тыныш тату тұрмыс кешіріп жатырмыз.
енді бұдан басқа да құқарлы жер аймағында 16 фермер қожалықтары шүлкілместілген, олар диханшылық, қамшаруашылық қанегелестілген қожалықтар болып қызмет етіп атырыпты. Әзелден диханшылық пенен бірге шаруашылық тегарғы дарамат дерегіне айланған ауыл халқы өздерінің бенет сүйгішілігі менен де мол табысларды қолға кіргізбекте. Ата кәсібі болып саналған шаруашылықты терең менгерген заманласымыз Саламат Елешев бүгінгі күні Шылымкөл ел атлы пунктіндегі шаруашылыққа қанегелестірілген Бекжан фермер қожалығын басқарып келмекте. Бұл тараудың да өзіне жараса қиыншылығы менен машақатлары бар. Аязлы күндер, есік қақпақта. Маусымге таярланып, қысқы азықларды топлауда отжем базасын беккемлеу. Малларды қыслатып, қыстан аман сау шығу шаруалардың алдындағы текарғы мәселе. Біз шаруа қожалықларының тұрмысы менен танысар екенбіз. Тандыр басында біз тарепке қарай күлімлеген анамыздың «Наннан ауыз тиін мейманлар» деген сөзін естіп, сол тарепке қарай қадем тасладық. Біздер со үйренгеміз, жасымыздан ол шаруада болып, ол қиыншылықты, ол қиыншылық екен демейміз. Құдайға шүкір, Алланың бергені қолында екі келінім бар. Осы нан жауып, сиыр сауып, көбі шайқап, май жинап, торақ істеп, оған шаршамаймыз, біз үйренгеміз. Осы та орайымыз ашылып, сонда үлкен қуаныштамыз, Құдайға шүкір, жағдайларымыз жақсы. Әйтеуір бар, керек жарамыздың бәрін егіп аламыз. Бидай бар ма, салы бар ма? Майда жүйді айты пазыл өнімдерін жинап аламыз өзіміз атымыздан егіп. Шылым көл деген өзі әуелден сол ертедегі аты Шылым көл деген. Көл болған, жан жағының бәрі көл болған. Қамыз, су, қазір енді су тартылып бәрі болмай атыр, болмаса бұрын бәрі жағалай көл болған қой, сол үшін айтылған шығар Шылым көл деп. Жан жағының бәрі көл болған бұрыннан бәрі. Қазір енді су түспегесін көл жоқ, бәрі тоғай болып кетті. Бірақ айтып өзіміз үйренген талабымыз болғасын, біз отырмыз өмірінше осы шаруада. Әлбетте, әр қандай минеттің жемісі татлы болары анық. Рахметұлы Елешевтің шаңырағы мысалында біз шаруа қожалықтарының өзіне тән қиыншылығын жеңуде де инсаннан шыдамлылық талап етілетұғынлығын терең аңладық. Дихан шаруа бай болса, халықтың дастарханы толы, ырысқы несібесі де мол болары сөзсіз. Кештің болуы менен шаңырақ ағзалары да бір дастархан атрапына жәм болды. Шаңырақтың жасы үлкенлері перзентлерінің жұмысларына сәттілік тілеп, ақ патияға қол жайды. 2009 жылы келін болып түстім. Біздің шаңырақта 4 келінбіз. Әрине, мен білмеген нәрселерімді енем үйретті, қиыншылық болады. Енді осы жерге келіп, таңертең ерте тұрып сиыр сауамыз, сиырдың сүтін пісіріп, үйітіп, қатық жасап, айран шайқаймыз, май аламыз. Көбі шаямыз қолдан, құрт жасаймыз. Бала тәрбиесіне де, үйдің шаруасына да үлгеруге әрекет жасаймыз. Ата енем барлық уақытта қамқоршы, қолына ілажы болса, бізге барлық шарайттар жаратылған, көмектеседі барлығы. Енді енем бұрын қиыншылық көрген, солардың минетін рахатын көріп атыр. Осындай шеткі ауылға келін болып түскеніме өкінбеймін. Себебі адам өзінің минетінің арқасында бақытқа бөленеді. Мен бақыттымын деп санаймын өзімді. Ата енемнің жолын біздерге берсін, аман жүрсін, ұзақ өмір сүрсін. Шаңырақ ағзаларың менен тыныш тату тұрмыс кешірудің өзі инсан үшін үлкен бақыт. Сол бақытқа жетсу әр кімнің өз қолында. Солай екен, біз шаруа қожалықтары мысалында адал істенген минет, инсан өмірін жақсылықлар менен безей тұғындығын аңлап, бұны сізбенен бөлісуге әрекет еттік. Аспанта ел атындағы бір-бірінен қашықтықта жайласқан ауыл аймақлар, ұзақ жол басып өтулерменен уақытта әлі мәхәл болуына қарамастан, Қорлытау ауылындағы өнерлі заманласымыз бенен танысу мақсатында оның шаңырағында болдық. Жасылайынан тігушілікке айрықша кеуіл бөлген Данагүл Есенованың қол минетлері әрқандай адамда қызығушылық пайда етеді.
Һәр қилы бұйымларды туху менен бірге, хаял қызларымыз үшін арналып тігілген милли кимлерге ойылған нағыслардың рәң-бәрінгілігі дыққатыңды айрықша өзіне тартады. Әсіресе, майда мұншақлар менен қатар ойып тігілген нағысларды пайда ету үшін да инсаннан күшлі сабырлылық талап етіледі. Гөзалдық жаратушыларының қол минетлерін көріп, біз инсан қолы гүл деген сөздің түп мәнісін ұққандаймыз. Мен бұл өнер менен кішкентай кезімден бастадым, 16-17 жасымдан бастап тігіп бастадым кішкентай кезімде. Киіз, сол киізді үстіне жаңдай алып, оюды басамыз. Сол сызып, содан кейін барып, мынан былай тігіп, мынандай алып тігіп, мына моншақтардың бәрін қойып шығам. Сол мынаның бәрін өзім сыздым, мынаның бәрін өзім оюды өзім шығардым да. Мына бұл жакеттерді апай машиндарменен тігіп отырпын мен. Кәдімгі қара машин өзіміздің сол машиндармен тігіп, мына не басып отырпын. Бұны мен қоса мынандай құрап-құрап тігіп отырмыз. Мінекей бұларды да шығарып отырмын тазадан да. Гүлдерді шығарып отырмыз тоқып. Қалтын талап жақсы, арзан қылып тігіп беріп отырмын. Мен мына тігіп отқан көйлегім бар, мінекей заказ бұл. Бұл көйлектен сол кетеді, 6 күн 5 күн сондайларда бітеді, мына оюлары нелері бар, мінекей мына оюларменен мына ою шамал нелі қиындық болады, соған қарап бітіріп беріп отырмын адамдарға. Бос отырған кезектер келсе үйренуге болады, үйретемін. Инсан шын ықласы менен ниетіне жетсу үшін талпынар екен, оның үшін барлық ымканият есіклері де ашылары сөзсіз. Өнерінің арқасында бақытқа бөленіп отырған заманласымыз да шаңырағына қосымша дарамат кіргізу менен бірге ауыл халқының кеулінен шығып, олардың алғысына сазауар болмақта. Аспантай ел атына болған сапарымызды еле де дауам еттіргіміз келді. Лекін уақыт жүді қысқа. Өзің жасап, тұрмыс кешіріп атырған мәкәнің, үй жайың, мүсілі жәннетің емес бе? Біз кешкі бозатау бойлап жолымызды дауам етер екен біз бүгінгі күнінен. Абадан тұрмысынан кеуілдері толған ауыл қалқының ақиқи бақтын сізбенен бөлсуге әрекет еттік. Нәубеттегі мәнзіліміз бәлкім сіз жасап тұрған ауыл аймақ болуы мүмкін. Қуан аман елдің шарлығын көріп, қызметін қыламан, ықласын беріп, тәшу шарлығымды алысар бөліп, жақсылыққа құмар болған жаным бар. Ел алғысы басылар бізді бақытқа, өз табысын ала келер уақытта, жақсы ниет жолдасың дер қалықта, бізді күткен көп бақытлы таңым бар. Деп шайыр жырлағанындай, кеулімізге түйген ниетлеріміз хақ. Сізбенен біз тек қана жаратушылық ісілерге талпынып жасауды дауам етер екенбіз, тұрмысымыздағы табысларымыз келешегімізге негіз бола алады. Солай екен, халқымыздың бүгінгі тұрмысын, оның жетіскенлігін сізбенен бөлсу арқалы біздің дөретушілік топарымыз өзлеріне рухи күш қуат ала алады. Әзизлер, біз бар құлла сіздің шаңырағыңызға тек қана қуаншылы қабарларымызбенен қадем таслайық. Және сау-саламатлықта көріскенше.